Жыл сайын облыста балалардың бұқаралық спортпен айналысу үшін 1 миллиард 800 миллион теңге бөлінеді. Бүгінде аймақта 10 мыңдай ваучер тіркелген. Осы бағытта 80-ге жоқ кәсіпкермен бірлесе жұмыс жасалып жатыр. Бұл туралы Аманат партиясы жандағы жастарды қолдау кеңесінің отырысында айтылды. Жиында өңірдегі бұқаралық спортты дамыту мен жан басына шыққанда оқушыларды қаржыландыру мәселесі талқыланды. Кәсіпкерлердің сапалы жұмыс жасауы, олардың алып отырған ваучерлерінің заңды болуы, одан бөлек олардың оқушыларды жаттықтыратын спорт залдарының тиіс талаптарға сай болуы деген сияқты мәселелер бойынша біраз талқылау өтті. Халықтың өсуіне байланысты жылдан жылға ваучер беру мәселесі және жаңадан мемлекеттік мекемелерді құру мәселесі жүйелі түрде бір жолмен жұмыс жасап жатыр. Аудан қалалардың бұқаралық спортпен, яғни денсау қалыптастыру мақсатындағы жұмыстар, негізгі көрсеткіштер, жаңағы бапкерлердің сапалық құрамы, оқушылардың балалардың қатысуы, артық түсі, кем түсі талқыға салынды.